Алматы облысының орталығы Талдықорғанда аналарға тағзым ескерткіші орнатылады. Облыс басшысының қабылдауында болған әйел аналар осындай ұсыныс білдірді. Облыс әкімі Амандық Баталов бұл бастаманы қызу қолдайтын айтты. Себебі Жетісу жеріндегі қыз-келіншектер аймақтың дамуына өлшеусіз үлес қосып келеді. Мемлекеттік қызметкерлердің тең жартысына жуығы нәзік жандылар. Барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының 70% әйел аналардан құралған. Алматы облысында 80 алтын алқа егері және 265 күміс алқа егері бар. Қазір олардың қатары тағы толыға түскен. Сегіз балам бар, үш қызым, бес ұлым, екі ұлым әскерге барып келді, Қазақстанда көмектесіп жатыр. Бәрі балы, тәрбиелі, Қазақстанымыздың болашақ азаматтары болады деп сенемін. Жасым 33-те, алты баланың анасымын, төрт қыз, екі ұл тәрбиелеп жатырмыз. Жолдасым екеміз жоспарлаған жоқпыз, бірақ енді Алланың бергені деп, соған тәуба деп, енді арманым сол төрт қызымды, екі ұлымды үлкен Қазақстанның бір үлгілі азаматы ғып тәрбиелегім келеді. Мен бар арманым сол.